Агроөнеркәсіп кешендерін тікелей субсидиялаудан арзан несие беру тәсіліне біртіндеп көшу керек. Кезекті жолдауында Қасым Жомарт Тоқаев үкіметке осындай міндет қойды. Президенттің сөзінше көзбояушылық пен қазынадан қаржалу сала дамуын тежетіп отыр. Мемлекет басшысының тапсырмасымен агросекторда ең бірінші қолға алынған шаруа статистикалық деректерді нақтылау. Қазір министрлікте арнайы комиссия құрылған. Жұмыс тобы мал басын анықтау бойынша өңірлермен бірлесіп іске кіріспек. Біріншіден біз мынау қазіргі мынау мемлекеттік жүйедегі статистикалық деректерді нақтылап алуымыз керек. Тура осындай жұмыстар қазір біз мысалы мал шаруашылығындағы статистикалық деректерді нақтылап жұмысты аяқтасақ, қазіргі таңда біз мынау егін шаруашылығындағы деректерді нақтылау жұмыстарын жүргізудеміз. Қазір енді мынау картоп бар, жалпы басқа да ауыл шаруашылығы дақылдарының бәріне осы күз айларына жұмыстарды аяқтайтын боламыз. Жолдау жүктеген тағы бір маңызды міндет әуе хабтарын дамыту. Қазір көліктегі жол арқылы жылына 150 мың тоннаға жуық жүк жөнелтіліп келеді. Президент пәрменінен соң бұл көрсеткіш алдағы 4 жылда 2 есеге ұлғайтылмақ. Өңірлердегі әуежай жаңартылып, ішкі әуе бағдарларын дамытуға айрықша мән беріледі. Айдындала көлмен Балқаш аймағындағы ұшу-қону жолақтары толық жаңғыртылған. Ендігі жерде қатон қарағай мен кендірліге апаратын көктегі жолдың жағдайы қолға алынады. На көрсеткішті жыл сайын өсіп бар жатыр. Мысалы, 2019 жылы Катонқарағайға 9 мың, 10 мыңның аясында туристер барған, өткен жылы 40 мың туристер. Сол себепте әуежай, Зайсан, Катонқарағай, кендірлі жақтары сондай жаңа әуежайын салу үшін сондай тапсырма берілген, сол жұмыспен қазір айналысамыз.